Бәріңе сәлем, менің есімім Мерей. Мен арнада өте көп уақыт болмадым. Менің қызым артымда тұр. Бірге видеоға түсем деп. Негізінде ұйықтатып, содан кейін отырам деп ойлап едім, бірақ ол көріп тұрғандарыңыздай тым ұйықтайтын қыз емес, энергиясы тасып тұр. Мен шошымда нең бар? Айбай, Сапикош. Мен бүгін макияж жасаймын. И плюс еще қызым жанында отырады, сол үшін менде двойной челлендж. Мен сесте шашым жинап тастаймын. Кетші бар. Ренжідім саған. Не? Видео түсірейік та. Сапикош. Привет, деші? Привет. Ай, молодец. Сапикоштың ойыншықтары осындай. Мен Сапикош, қара. Қарашы. Вау, деші? Вау. Мен қызымды ұйықтатып қойдым, енді макияжға кіріссек болады. Менде барлық косметика мынадай органайзерда тұр. И плюс мен недавно Золотое яблокоға барып, яркая палетка алдым Makeup Revolution'нан. Так что алдағы уақытта мен әртүрлі образдар жасағым келеді осылармен, поэтому ждите. И плюс мынадай 7 Days'тан лайнерлар, оны сумен араластырып, көзге әртүрлі стрелкалар, немесе сурет салуға болады. Но я такое не умею. Но будем пробовать вместе учиться. И менің бьюти блендерім. Кстати, ол менің қызымның мынадай соскасының ыдысында тұр. Біз бұнымен уже давно қолданбаймыз, сондықтан қазір бұл бьюти блендердің чехолы болып кеткен. Алдын ала сулап дайындап қойдым, сол үшін осындай пышненький, пухленький болып тұр. Біз бүгін I'm cold деген макияж жасаймыз, яғни мен жаурадым деген. Осыдан уже, наверное, трендтен өтіп кеткенде шығар. Бірақ 2 айдай бұрын Инстаграмда, ТикТокта қыздар күшті етіп соны жасап жүргенін көріп, маған да ұнады. Хочу это повторить. И параллельно сіздермен әңгіме айтып, где я была, что я делала, неге сонша уақыт видео түсірмедім, қандай жаңалықтар менің өмірімде болды, қандай өзгерістер болды, сол жайында айтып отырамын. Давайте мы приступим. Ең бірінші біз коллагеннен мынадай SPF крем жағамыз. Менде тональный крем да и SPF крем да, екеуі де осы коллаген деген брендтен. Бюджетная косметика, бірақ өзінің несімен, қызметін жақсы атқарады. Ешқандай менде жалып нет. Ну, примерно бір 5 сағаттай тұратын, именно тональный кремді айтатын болсақ, примерно 5 сағаттай тұрады. Меня это вполне устраивает. Ну, конечно, например, вечерний макияждарға онша келе бермейді. Оның орнына более плотная текстура алса болады. Мен еще SPF-ті да, тональный кремді да мойныма жағамын. Мне кажется, тональное средство мойынға жағылмаса, екеуі екі түрлі болып тұратын сияқты, сондықтан осылай мойынды да ұмытпаймын. Жаңалықтарға келетін болсақ, ең бірінші жаңалық, жаңа алдыңғы кадрда көрген шығарсыздар, менің шашым кішкене қызықтау болып тұр. Мына жерге дейін примерно өзімнің түсім, астына қарай уже кішкене светлый, қоңыр түс болып тұр. Себебі мен осыдан 2 ай бұрын, осыдан 4 ай бұрын осветление жасаттым. И мен 2 ай жүріп, қайтадан өзімнің қоңыр түсіме бояп алдым. И со временем ол выцвел дейді ғой, сондай болып кетті. Но я надеюсь, в скором времени мен салонға барып, оны дұрыстаймын. Сондай жоспар бар енді. SPF-ті жақтық. И
тональный кремге өтеміз. Егер сіздер менің ванилопаның образын қайталаймыз деген видеомды көрсеңіздер, білесіздер, что я не могу параллельно разговаривать и краситься. Мен ойым кішкене бөлініп кетеді, но оған да үйренуге болады деп ойлаймын. Өзім сондай туториалдарды, где девушки болтают, сидят, сондай күшті вайб тарататын сондай қыздар ұнатам, сондай видеоларды ұнатам. И хочу, чтобы и у меня так же было. Негізінен өкінбеймін шашымды блондқа бояғаныма, осветление жасатқаныма, себебі оған дейін өзімнің шашыма мен оншалық уход жасамайтынмын. То есть маски я так часто не делала, раз в месяц, раз в 2 месяца солай ғана жасайтынмын. Могла забыть кондиционер наносить или спрей кондиционер деген сияқты нәрселердің, термозащита деген нәрселердің бар екенін білетін, бірақ қолданбайтынмын, оған немқұрайлы қарайтынмын. Ал қазір уходым уже лучше болды. Бұл опыт маған керек болған деп ойлаймын. Ал неге блондинка болып қалмадым десек, қатты ұнамай қалды өзіме түсі. То есть былай басында ұнады, уже кейін қайтадан инстаграмнан натуральный шаштар бар қыздарды көріп қызығып сөйтіп кеттім. Сол үшін салонға барғанда вообще негізі тонировать етуге барғанмын. Сөйтіп отырып давайте вернем мой цвет дедім. Мастерге сөйтсем хорошо деді, бірақ ол кісі айтқан, шашыңызды бір айдан кейін тағы да бір боятып алсаңыз уже өзіңіздің түсіңіз қалады деп. Бірақ сол мен әлі бояған жоқпын. Байқағандарыңыздай мен шашым түсіп кетті мына жері. Одан бөлек неге видео түсірмедім деген сұраққа жауап берейін. Мен негізі оны ешкім сұрап атқан жоқ. Сол 9 ай бұрын негізі мен бір видео түсіріп қойғанмын. Ол жүктілік кезімдегі өзімнің толтырған күнделігімді сіздермен бірге оқығаным туралы видео. Бірақ маған оның не сапасы ұнамады, не өзімнің қалай сөйлегенім де ұнаған жоқ. Сондықтан ол видеоны өшіріп тастаған, и кішкене содан желанием кетіп қалды. Бірақ 4 айдан кейін мен ол видеоны қайтадан түсірдім. И уже ұнады, но қазір монтаж өте жай жүріп жатыр. Кішкене жасаймын да қалып қоя береді, сондай все время откладываю, соны бір өзіме сылтау қылып алып алған сияқтымын. Типа осы видеоны салмайынша ютубқа оралмайын деген сияқты сол сылтау болып қалды. И осы бүгін отырдым да, что-то я хочу снять видео на YouTube дедім да, сөйтіп отырып вот снимаю. Ернімізді ылғалдандырып алдық, и бетке тон жақтым, бірақ как будто белое полотно болып тұр қазір. Поэтому кішкене мынадай контуринг жасаймыз. Менде Катристан осындай bronzing powder, бірақ уже түрін қарсаңыздар шошып кетесіздер. Это говорит о чем? О том, что это хорошая вещь. Мен уже давно қолданамын, и өте натурально, сондай естественно жағылады. То, что нравится, андай легко тушуется, бір пятно сияқты былай тұрып қалмайды, әдемі жағылады, сосын әдемі бір тень түсіп тұрған сияқты эффект болады. Бұл макияжда біздің бетіміз более светлый болу керек. Румяна жаққанда сондай түрің вишенка сияқты болып тұру керек қой. Поэтому контурингпен қатты асыра сілтеп жіберуге болмайды. Ол видеодан бөлек менің өзімнің менталды состоянием кішкене онша емес болды бір уақыттар, себебі менің қызымның денсаулығымен бір қатар мәселелер болды. Мен консилер сатып алғанмын, бірақ соны боямаппын. Даже видите, ашылмағанда. Қазір боясам не болмай ма? Кеш емес па? Бояғым кеп тұр. Көргім кеп тұр, но қандай консилер екенін. Бұл Art Visage-дан Miracle Touch дейді.
бұл менің каналым. Маған ешкім қате істедің ғой деп айтпайды, сондықтан давай. Мына кисточка екен, мен андай не деп ойладым, басқаша деп ойладым. Короче, былай жағып көрейік. Мен бұны тональный средствоның астынан жағам деп ойлағам ғой, ұмытып кетіппін. Қазір Құдайға шүкір, қызымның денсаулығы бәрі жақсы. Жақсы өсіп келе жатыр. Бірінші год материнства туралы айтатын болсам, айтатын деп қойған. Өзінің тәтті кездері де бар, өзінің сондай қиын кездері де бар. Но соған төзе білсең, өте сондай сені көп нәрсеге үйрететін, морально өсіретін дейміз ба, сондай кезең екен. Поэтому қызыммен бірге мен де көп нәрсеге үйреніп жүрмін. Нәрсе өзгерді ма? Мне кажется, мен нені мына жерге переборщила. Так. Сол осындай жаңалықтар болды в целом менің өмірімде за эти 9 месяцев. Консилер жағып болдық. Мен түсінген жоқпын не өзгергенін. Бірақ жағып алдық енді. Енді қасқа өтеміз. Менде мынадай люкс визаждан күшті не бар, фиксатор бар. Бірақ енді түрі ужас болып кетті, міне мутный болып кеткен. Но қасымды қатырып қояды, сол үшін пока жаңасын алмадым. Мен қасымды ешқандай карандашпен немесе теньмен боямаймын. Тек осылай тарап қоямын. Себебі, мне кажется, мен қасым қалың сияқты өзде. Қап-қара секілді, сол үшін артық бояуды талап етпейтін секілді. Не знаю. Или я просто не умею. Енді Essence-тан мынадай The Rose Edition деген палетканы аламыз. Бұл менің кәдімгі күнделікті макияж жасайтын палеткам. Өте қатты ұнайды. Түстері пигментированный. Әртүрлі кешкі макияжға да келе береді, себебі мынадай 2 шиммерный оттенктары бар. Аларды как базу жағасын, сондықтан егер өзіңізге бюджетная косметикадан жақсы для ежедневного макияжа палетка іздеп жүрсеңіз, осыны ұсына аламын. Біз мынадай кисточка аламыз и көзімізге розовый оттенок жағамыз. Біздің макияж суықтан, аяздан келген қыздың түрін жасау керек. Ал сіздерде қандай екенін білмеймін, мен суықтан келгенде көзім будто бір жасаураған сияқты сондай эффект болып тұрады. Сол үшін көзіміздің астына да жағамыз. Розовый емес қой, иә? Как будто қоңыр сияқты жағылды ғой. Мен бүйтейінші, румянаны алып жағайыншы. Менде осындай Beauty Creations деген румяна. Бұның розовый оттенігін алып жағатын шығармын. Қазір біз бетімізге де осы румянамен андай қызыл не деп айтатын? Қызғылт бет жасаймыз, короче. Менің босану туралы видеом өте жақсы қаралым жинап жатыр. Уже 34.000 просмотр болды. Менің көзім кішкене темный болып кетті. И, как я поняла, сіздерге ана мен бала туралы тақырыптар қызық екен. Сол үшін бұл контентті мен жалғастырамын. Надеюсь, буду чаще снимать. Мен вообще ютубқа енді основательно келуім керек деген өзіме мақсат қойдым. Бұл 2023-тегі менің басты жоспарларымның бірі. Көзімізді болдық. Енді көзімізді болған жоқ біз әлі. Менде мынадай 7 Days-тан ақ карандаш бар.
Бұны мен кеше бір рет қана қолданып көрдім. Бұны да жаңадан сатып алдым. Немен бояу керек екенін онша түсінген жоқпын. Кисточкамен онша жағылмады кеше. Сіздерге біртүрлі көрініп тұрған шығар. Еукітно. Қазір көзім шынымен жасаурап кетеді мен. Ондай эффект создавать етпей-ақ. Мына ақ карандаш на животных не тестируется. Консультант соны айтып, преимуществосын келтірді. Сол үшін көзім кішкентай болып қалған сияқты ма? Все, ақ карандашты осылай қалдырамыз. Дальше, наверное, туш жаққаннан кейін дұрысталатын шығар. Менде жаңа туш. Осыған дейін менде телескопик деген туш болған. L'Oreal'дан. Енді Maybelline'нан Sky High деген тушты алдым. TikTok'тан көріп алдым көп. Соны көріп алғандықтан осыны енді бояйым. Бірақ мен не үшін тушқа кірісіп кеттім? Мен бірінші румянаны жағып алайын, сосын тушты жағамыз. Менде румянаға арналған осындай кисточка бар. Кішкене былай қиғашталған. Мен аттарын білмеймін. Бірақ осымен румянаны жағамыз. Бұны мына жерлерге тура мына контуринг жасағанның үстінен жағамыз ғой. Мына жерім қатты қызыл болып кетеді. Мына жерлер қызарады. Мынандай жерлерге жағамыз. Қазір мынау прям пятно болып тұрғанын қорықпаңыздар. Қазір дальше бұны бұлай созатын боламыз. Мен бұл макияжды алдын ала жасап көрген жоқпын. Сол үшін сіздермен бірге қазір бірінші рет пробую. Что из этого выйдет, я не знаю. Осылай үйренеміз бірге. Мұрнымыздың ұшына жағайық. Біз орағанда мұрнымыз ең бірінші қызарады. Сол үшін мұрынға жағайық. Сонымен сіздерге айтқым келетіні, менің арнамнан қандай видеолар енді алдағы уақытта күтесіздер. Осындай макияж жасайтын видеолар, мама контент. Возможно, қызыммен бірге кукингтар жасайтын шығармыз. Қазір ол мен тамақ істеп жатқанда мен жанында отырғанды ұнатады. Бірге қарап, қамырды мұжып. Сол үшін бірге печеньелер жасайтын шығармыз. Потому что мен тамақ істегеннен реальный кайф аламын. Бұрын ондай болмайтын, бірақ осы тұрмысқа шыққалы бері өзі сондай бір магиясы бар ғой деймін, тамақ жасағым келіп кетеді екен. Күнде қандай необычный нәрсе жасасам екен деп күнделікті ізденіс болады. Енді туш жағамыз. Вот теперь енді можно. Өте күшті деп айтты маған. Кисточкасын ұстап көрдім неде магазинде. Өте мягкий, сондай силиконовая кисточка екен. О, реально, мына прям ұзартады екен туш. Күшті екен. Негізі былай жағу керек қой тушты. Деп. Жабыстыру жерін ғой. Мен жаңа видеоны қарадым, не түсіргенімді. И мне кажется, мен маңдайым шынымен темный сияқты. Сол үшін бьюти блендердің ештеңе жағылмаған жағын сүртемін, если сүртілсе. Потому что что-то слишком түрім темненький болып тұр. Менің бастапқы мақсатым бұндай емес еді. Өзім айттым, что бұл макияжға контурингті қатты переборщить етпеу керек дедім да, бірақ өзім соны переборщила. Мен қызым я деп жатыр. Вот, вроде дұрысталған секілді. Давайте кішкене тональный жағып жіберейікші. Ағартып.
Ой, қызым оянды. Мен қызым оянып кетті. Поэтому дальше оның дауыстары шығып тұрады видеода. И мен мынадай бұлай ешкім жасамайтынына сенімдімін. Бірақ мына жерді кішкене ағартқым келіп тұр, сондықтан тональныймен жағып шығам деп шештім үстінен. Поэтому менің видеомды визажистер көріп отырса, жүректеріңіз жарылып кетпесін. Что она творит демеңіздер. Иә, күліп жатсың ба сен? Мамаға күліп жатсың ба? Міне, енді кішкене дұрыс болған секілді. Не? Кел ал. Я, туша, тоқтаңыздар. Мен бірінші хайлайтер жағайын. Как раз мен еще на внутренние уголки глаз, еще астына и мына жерлерге блестки жағам дегем. Соның барлығын бірге жасап тастайық. Короче, ұмытқанымыздың бәрін жасаймыз қазір. Жылтырап жатыр ма? Далада қазір вообще уже жылы болып тұр. Көктем сияқты. А мен я замерзла деген макияж жасап отырмын. Әлі қыс қой деген оправдание тауып алдым өзіме, сол үшін жасаймыз. Ой. Сен көрінбей тұрсың бірақ камераға. Келесі видео ретінде мен жаңағы айтқам күнделік оқып отырған видеомды салуға тырысамын. Монтажын, надеюсь, енді бітіремін. Мұрнымыздың қырына прям смачно жағамыз. Сол визуально ұзартып, узкий қылып тұрады. Ой! Ерніміздің ұшына жағамыз. Мына маңдайдың қырларын тоже немен бояймыз. Хайлайтермен. Мені көрдіңіздер ма? Блики болып жатыр. Еще мына бөлме отырған біздің жолдасым екеуміздің и қызымыз, үшеуміз тұратын біздің бөлмеміз. Кішкентайлау енді. И бізде қызым екеумізде в основном зат көп, киім көп. Соны мына артымда мына жерде көрінбейтін шығар шкаф тұр. Соған қалай я все уместила, барлығын қалай сыйдырдым, соны да айтқым келіп тұр, потому что это стоит вашего внимания. Мен өте көп ойланып, әртүрлі киімдерді сақтаудың түрлерін оқып, видеолар көріп солай жасадым. Өзіме ыңғайлы вариантын таптым, сол үшін соны сіздерге көрсеткім келіп тұр. Поэтому в планах тоже такое видео есть. Менің қызым мына жерде отыр. Уже киімі басқа. Привет, привет де. Тағы да привет дейсің ба? Ояндым де. Мен оянып алдым де. Мына жерде отырады. Наверное, вам не видно ее, но она будет сидеть и мешать. Так, біз мына көзіміздің ұшына астына жағамыз. Ол үшін осы нені қолданса да болады. Менде бәрінің крышкасы түсіп қалған. Никстан хайлайтерді да қолдануға болады. Немесе менде шиммерный тени бар деп көрсеткен едім. Соның золотистый түрінде жақсақ болады. Мен, наверное, осы тениді қолданамын. Бірінші көздің астына жағамыз. Хорошо, что мен әлі туш жақпадым астына. Қандай мына фиолетовый, мына қызыл, мынау көк міне. Е? Боянасың ба сен? Помада ұстап алыпсың. Ерніңе жағасың ба? Мешки под глазами дейді, соны как корейский макияж сияқты астын жылтырлатамын. Я
Софикошта бір нәрсені үйретіп жатыр. И саусақпен уже аламын да мына көзіміздің ұшына жағам, потому что кисточкамен ыңғайсыз маған оны жағу. И еще хочу немного добавить сюда. Әкел. Ой, рахмет, Софикош, маған бердің ба сен? Мағаннан беріп жатыр. Ой, сен. Енді мынаны алам, я? Ал мынау сенікі міне. Мынау да менікі. Рахмет, ой, рахмет. Бұны сен ал енді. Сен қақпағын қалай ашуды біліп отырсың ғой, Софикош? Я, короче, не поняла. Бір жағынан, вроде я все правильно делаю, но с другой стороны, как будто обычный ежедневный макияж ұқсап келетін сияқты. Оны ашып алыпты. Софикош. Қарасаңыздар істеп отырған. Бір жаста крышка ашуды. Мынандай заттың крышкасын ашуды сен қайдан білесің? Бұрап ашып отыр ғой. Я в твоем возрасте, Дима. Астыңғы кірпіктерімізге туш жағамыз. Мен айнаны алайын бұлай. Главное не переборщить. А то кукольный взгляд будет. Хотя это и неплохо. Что это такое? Не істеп Софикош. Билеп жатсың ба? Ой, билеп жатыр өзі. Өзі билеп жатыр. Надо кисточкамен өшіруге тырысайын. Короче, ешқандай кисточка емес. Өзімнің Құдай берген саусақтарым бәрін жақсы істейді. Бәрін өшіріп жібердім да. Короче, менің туториалым бойынша қайталамаңыздар. Менің бетім как будто недостаточно қызыл сияқты, сондықтан мен тағы да кішкене жағып көремін. Тональное средство. Білмеймін, бұл дұрыс па вообще. Остановите меня. Или мен просто өзім смуглаямын да, и бұндай макияждар маған арналмаған. Мынандай бір төмен қараған дуга сияқты ма, не дейді? Сондай қылып бояу керек қой, кажется. Менің ернім в целом маған осы жылтырлап тұрғанда ұнап тұр. Не сөйлеп жатсың? Но өшіріп, бірінші мынау Эссенстан матовый помадан жағайық. Сосын үстінен, наверное, сол кішкене жылтырлатамыз. Қазір мен өшіріп келем. Енді ерніміздің ішкі жағына осы помаданы жағамыз. Границы болған керек емес. Ішкі жағы насыщенно, ал шеті уже как будто өзім түсім сияқты. Сондай эффект хочу. Менде блеск для губ болған. Бірақ ол бітіп қалды. Сейчас мы что-нибудь придумаем оғанда. Мен қазір вообще трэш-контент жасайын деп жатырмын. Мен ерніме андақ көрейін деп жатырмын, не болады екен. Ана
инстаграмда не бар ғой, эффект glitter lips деген. Сондай қыламын ғой деймін. О, күшті болып қалды, иә? Видно ма? Короче, мен жаурағанда осындай болып тұрамын деймін. А в реальности бүйтіп көресің ғой. Түрің ешкімге қарайтындай жағдайда болмайсың жаурап отқанда. Осылай қалдыра салайын. Маған қатты ұнап тұр. Короче, мен лайфхак таптым. Білмеймін, оны басқалар істеймей осылай. Если у вас нет блеска для губ, то осылай хайлайтермен жақсаңыздар. Вроде әдемі көрінеді. И мен макияжым болды. Қызым да все, давай быстрее деп жатыр, сол үшін қазір не түсіреміз андай конечный результат. Мен шапка киіп алам, и сонымен болды. Менде мынандай шапка бар, осы зимний вайбқа арналған. Қалай сіздерге макияж? 1-ден 10-ның арасында бағалап кетіңіздер, қанша бересіздер. Шапкамен макияж сразу по-другому заиграл, мне кажется. Сол, рахмет сіздерге. Соңына дейін көргендеріңізге отдельно рахмет. Пока-пока-пока. Келесі видеоларда кездескенше мен сіздерді қатты сағындым. Кел, пока дейміз. Сен де пока дейін деп жатырсың ба? Ой-ой-ой. Міне. Пока-пока-пока-пока де. Софикаш. Айтшы пока-пока деш. Айтшы. Ой, жан. Мақұл. Біздің атымыздан пока. Все, давайте.